Әуелеген әнмен мың бұралған бишлер. Бүгін Экспо қалашығындағы Анголу павильонның маңайында кісі қарасы көп. Өйткені Африканың оңтүстігінде орналасқан бұл мемлекетте Экспо қалашығында өзінің ұлттық күнін тойлап жатыр. Көрмеге келген қонақтар үшін Анголаның танымал артистері өнер көрсетті. Олар ұлттық әндерін шырқап, жергілікті халықтың мәдениеті мен тұрмыс тіршілігінен сыр шертетін бейнеролик көрсетті. Жалпы Ангола билігі кедейлікпен күресіп, жасыл энергияны дамытуды көздеп отыр. Осылайша ел экономикасының дамуын жеделдетеді. Ал Экспо-17 көрмесі республиканың жасыл энергия саласындағы үздік тәжірибесін көрсетіп, өзгемен пікір алмасуға және тың технологиялармен танысуына мол мүмкіндік берді. Көрменің тақырыбы өте дұрыс таңдалған. Өйткені энергия қатынас құралдары мен өндіріс ошақтарының қозғаушы күші. Ал оны табиғи көздерден өндіру өте маңызды. Ангола осындай халықаралық шараға қатысқанын абырой деп біледі. Біз өз павильонымыздың тақырыбын баршаға ортақ энергия деп алдық. Экспо 2017 көрмесі түрлі тәжірибені біріктіріп, жаһанды жасыл энергиямен қамтамасыз етуге үлкен үлес қосады деп сенем. Қазақ халқының қонақжайлығы мен ыстық ықыласы үшін алғыс айтамын.